барлығының көңіл күйі орнында сияқты ғой. Керемет демалып келген сияқтысыздар. Бірақ мына жерде Ерлан басын төмен түсіріп, Медина екеуі бірге отырғаны болмаса, екеуі екі әлемде отырған сияқты. Медина арғы тараппен кәдімгідей қалжыңдасып ойнап, күліп, билеп, өлең бой ал. Ерлан болса басын төмен түсіріп, көңіл күйі түсіп тұр. Не болды? Ассаламу алейкум, қалайсыздар, саламатсыз. Барлығы жақсы енді, бірақ кішкене достарыммен былай-былай проблемалар болып жатыр. Әйтпесе былай бәрі жақсы. Медина, достарыңмен? Иә, достарыңмен. Не мәселе болып жатыр? Достарың деген қайсысың? Бексұлтан сұрап жатыр, роднойлармен ба деп. Роднойы енді кем дегенде Аружанды танимыз ғой, иә, сонымен проблема болып отыр. Жоқ. Қандай достармен ол? Өмірдегі. Райондағы десек те болады. Райондағы не деп жатыр достарың? Негізі олар мына қалай айтайын, бір болайыққа программаға негізі қарсы да, олар районда өсіп қалған сондай да. И андай айтады, ей бауырым не істеп жүрсің анау мынау деген секілді. Ей бұл менің өз өмірім, өзім білемін деген секілді оларға да айтамын. Е араласпасаңдар араласпай ақ қойыңдар деген секілдіші. Өз өмірімде мен бәрін көруім керек деген секілдіші. Иә, сен райондық әңгіме болса Жанғалиді алып барсаң болады кәдімгідей. Районда өскен бала ғой. Тауға барамыз. Қойып тастайды барлығын орнына. Жоқ, тауға апармайды ол. Барып кәдімгідей барлығын қойып тастайды. Жәке солай ғой, иә. Қалай сонда районда өскен балалар біздің бағдарламаға не үшін қарсы болды? Да, районда шүкір бізде жақсы жүрген біз, бірақ та олар қарсы да болды. Жоқ, ол негізі сөзінің жаны бар. Сыртта көшеде жүрген балалар бұл передачаны дұрыс, өзіңнің өмірің бар ғой, айтасың ғой. Бірақ андай өздері сұрайды. Бірақ не мысалы Малика не істеп жүр, Малика не істеп отыр деген секілді ішіндегі адамдар өздері сұрай ма? Мысалы, иә, өздері сұрайды сол нәрсені. Мә, Малика районның жігіттері саған кәдімгідей қызығушылық танытып жүр дейді ғой. Район жігіттерін бақылап жүрген қайтейін, біреусі келмей жатыр. Келмей ме, иә? Соған айтсайшы, бақылап жүре бермей келсін, сосын қандай бағдарлама қандай екенін көрсетеміз. Иә, олар деген кәдімгідей бағдарламаға келуге намыстанбайтын шығар, иә? Біз жігітпіз деп кеуделерін ұрса, осында отырған қыздарды алып кетсін. Болды, бір ауыз айтамын ғой, өзіне ескертіп оларға. Әйтеуір жай ғана сөйлесіп жүрсіздер ғой, иә? Андай келіп қоқан лоқы көрсетіп жүрген жоқ өзіңе. Жоқ, ондай ештеңе болмайды. Енді өзіміздің балалар енді өзіме ештеңе көрсете алмайды ғой. Просто бір ауыз айтады енді, барғаның дұрыс емес деген секілді. Сен өзің білемін деген секілді айтамын оларға. Ну, барынша кейбіреулермен даже араласпай да кеткен кездер болды. Мәссаған. Иә. Қызық екен. Енді Медина достарыңнан артық болып тұр ғой. Жоқ. А, тоқтаңыз, мен кішкене қобалжып қалдым, иә. Достарынан артық емес, бірдей көремін бәрін. Yeah. Сонда студияда жалпы Жанғали мен Ерланнан басқа районда өскен кәдімгідей районның жігітімін дейтін балалар жоқ па не? А, Нұрлан бәсе? Жоқ, мен андай райондікімін жүргенмін деп айтпай қояйын, бірақ маған да келетін кезде айтқан қайтесің деп. Ну енді өзім келгім келді, осы жерде той жасағым келді, маған сол қызық болды, сол үшін келдім мен. Олар сенің басында... Нұрлан достарың бар ғой, иә, осындай типтес бағдарламада жалпы жүрген саған дейін. Сол кезде сенің көзқарасың қандай болған еді? Алдында бағдарламада айта кеттім ғой, мен көзқарасым теріс болатын, өткен көргеніміздің бәрі атрибуттан көріп қалсаң өмір ұрсып жатады. Кейін келіп көзім жеткеннен кейін барып, а оказывается басқаша екен деп бірінші көру керек екен. Айналадағы достарыңның көзқарасын өзгерту үшін бір септігін тигізіп жүрсің бе? Айналадағы достар, иә, қазір көзқарас түзу, уже түсінді, айтып түсіндірдім оларға, осылай осылай деп. Олар да, а біз қате ойлаппыз ғой, дерзай деді ғой, дальше болашақ жарын тауып шық деді. Мына жерде айтпақшы, тек қана Ерлан емес, ағыркенің де көңіл күйі орнында емес сияқты. Екеуің жақын отырсыңдар да маған кәдімгідей. Жоқ, оған қалайсыз? Шүкір, Ерланға қатысым жоқ, ондай емес. Бірақ өзі жоқ. Данияр екеуміздің арамызда кішкене түсініспеушілік болып жатыр, соған байланысты бір екі күннен бері көңіл күйім жоқ. Өткендегі тақырыпқа байланысты болып жатыр ма, жаңағы сафинге байланысты? Жоқ, ол тақырыпты біз жапқан болатын. Жабылған. Және одан кейін ол тақырыпта сөйлеспегенбіз. Біз өзіміздің арамыздағы бір жеке мәселе, түсініспеушіліктер болып жатыр. Сенің мінезіңе байланысты ма жоқ? Менің енді білмеймін, қазір ортаға шыққан кезде айта жатарым, бірақ менің мінезім бұл жерде түк қатысы жоқ. Түк қатысы жоқ па? Демек сафинің қатысы жоқ қой, иә? Жоқ, басқа адамдардың қатысы жоқ, ол кісінің өзінің бір іс әрекеті және таңдаулары бір қызық болып кетті. Қызық екен, таныстық басталғалы бері жалпы бір мәселелер көп болып кетті ағырке, иә? Иә, иә. Енді білмеймін, енді барлығын көріп біліп келгеннен кейін бастады ма, соңына дейін жеткізгенін қаладым, қалаймын. Егер осындай бір жарты жолдан қайтатын болса, неге келді екен деген ішімде сұрақтар бар.
ортаға шыққан соң қоям дейсің ол сұрақтарды. Жарайды, қазір эфир барысында көретін боламыз. Кешегі тақырыпқа байланысты қаһарманға сұрақ қояйыншы. Қалың қалай? Соңғы кездері қаһарман өзіңе де сұрақтар көбейіп кетті, байқаған шығарсың, е? Эфир сайын әйтеуір қаһарман жайлы тақырып қозғалады. Неліктен деп ойлайсың өзің? Белгісіз, білмедім. Жалпы соңғы кездерде, я, бір 4-5 күннің көлемі болды, күнде менсіз жалпы. Үйдегілер не деп жатыр осыған байланысты? Үйдегілер алаңдайды әрине. Менің айымдайды ғой, баласы болғаннан кейін, енді бауырлары болғаннан кейін, я, күнде сол шыққаннан кейін чатта кәдімгі үрей уже толып тұрады чат. Оқып алып кеңестерін айтады өздерін. Ай, қаһарман, анау бір қайырымдылық жөніндегі тақырыпты көтергенің дұрыс болды деп жатыр ма, дұрыс болмады деп жатыр ма? Ол нәрседе емес мәселе. Мен негізі сол голдқа қарсы нәрсені олар да айтқан. Алып тастаса ертең сөз болады ғой деген сияқты. Жоқ, мен айттым, менің таңдауым. А, демек туысқандарың айтқан болған ғой, айтқан екен ғой, иә? Нәрсені мен айттым, ешкімнен мен садақа сұрап отқан жоқпын, болмаса бір мұқтаждықтан алып отқан жоқпын. Ол менің туғаным, қуанышым, әркім өзі біледі, сондықтан да ол менің шешімім. Құттықтау атса, кәнекей, қуаныштымын деген сияқты. Құпия болмаса қанша жиналды қаһарман? Енді барлығына қызық ол сұрақ бар ғой кәдімгі. Ешкім өйтіп не жіберген жоқ маған көрермендерден. Менің бауырларым, өзім, әкем, анам, бауырларым ғана жіберді, басқа ешкім. Әйтпесем сенің қолдаушы көрермендерің кәдімгідей бар, иә, қазіргі таңда. Мен ойлаған едім, біраз адам жіберген шығар. Көрмей қалыппын голдыңды. Әйтпесе салар едім. Көрмей қалыппын, салар едім деп жатқан, жазып жатқандар бар, алайда сонда енді. Тағы да бір рет салып жібермедің бе? Келесі жылы салам туған күнімде. Келесі жылы салам дейсіз бе? Онда келесі жылы құттықтайсыздар, құрметті көрермендер. Кеше кешке кенже жазған еді да маған, кәдімгідей перепискасының скриндарын жіберіп, Ильяспен жазылған, Камила ханым, мені қараңызшы, мен ешқандай ақша сұраған жоқпын, алған жоқпын деп кәдімгідей дәлелдеп жатыр. Жалпы маған дәлелдеудің қажеті жоқ, ол кәдімгідей өздеріңіз үшін. Алла алдында таза болғандарыңыз дұрыс қой, иә кенже? Иә, әрине. Үйдегілерің сені де ұрсып жатыр, білуімше, иә, ана. Кеше дұрыс түсінбей қалған сияқты болып, кейіннен одан кейін жазып, барлығын скриндарын жіберіп түсіндіріп айттым да, ондай ештеңе сұрағаным жоқ, алғаным жоқ деген сияқты былайынан түсіндіріп бердім. Кейіннен түсінді, жарайды балам деді ғой. Бексұлтан, саған дұрыс ма үйдегілер? Не деп жатыр? Эфирден кейін жазып жіберген ғой, не масқара деп. Дәл негізі сол кезде қосып қойған ғой осы. Қаһарманның осындай несі болатқан кезде не болды сендерге, осылай басқа сенен күтпедім дейді да, сен алдың ба не дейді да, осы күнге дейін сонда алып жүрсің ба дейді да. Сен 7 жылдан бері немене бір жерге жинап жүрген жоқсың ба сейді. Сондай ренжіді, бірақ ол нәрсе, Аллаға шүкір, ондай нәрсе жоқ. Қайырымдылық қалынған ақшаның 100% толықтай қайырымдылыққа кетіп жатыр. Ол, иә, сұрай алмасын ғой, өйткені ол нәрсеге. Иә, солай болу керек қой. Сұрау көп болады ол нәрсені. Дұрыс. Солай. Ал, қал жағдайларыңды сұрап біттік, көңіл күйлерің жақсы сияқты, иә. Кімнің? А, қолғанаттың көңіл күйі жоқ па? Қолғанат настроение жоқ. Шын, кегеннен настроение жоқ. Білмеймін. Онда оны ортаға шығарып сұрақ келе ғой ортаға. Қалайсың, қолғанат не болды? Көңіл күйге не болды? Жоқ, бәрі нормаль, настроением күшті. А Бексұлтан айтып жатыр ғой. Ой, ол айта береді. Жоқ, дұрыс емес, бірдеңе дұрыс емес, көлік қойсай. Жоқ, бәрімен сөйлесіп бүгін, Бексұлтанмен сөйлеспеген болса, ойлап жүр настроен шығар. Ренжіп қалдың ба не оған? Жоқ, вообще бір сөйлескен жоқ, содан кейін нетіп жүрген шығар. Мәні, қалай өтірік айтасың? Сөйлесті да сонда, просто шынымен бірдеңе, осы бірдеңе жасырады, осы қорқама айтуға, кім әйгерім сияқты айта салмайсың ба тіке өзің, мысалы әйгерім. Бұл жерде жазып айта саламын. Мына балаң образым дұрлап алған ба немене өлең отырып алып? Ой, қойшы, сен ақ бізде ұстаз болдың ғой, әйтеуірше бірдеңе болса, менің образым, мен сөз беремін деп. Настроениемен отырмын бүгін, жақсы. Иә, көңіл күйі жақсы болып отыр. Енді бостан босқа айтып отырмаған шығар. Жоқ, жақсы, просто ойланып жүрген шығармын. Алдыда деген пландар көп, соның бәрін ойланып, өзіммен өзі. Дұрыс, иә, үйлену оңай емес дейсің ғой, жалпы. Жоспарлау да оңай емес. Әйгерімнің қалай қалай? Күшті, өзінен сұрайық, шықсын. Шақырайық онда, әйгерім келіңіз. Әйгерім, әр эфирге келген сайын әдемі амандасады осы бізбен. Қандай әдемі, жарайсың, қалың қалай әйгерім? Жақсы, шүкір, өздеріңіз қалай? Шүкір, біз жақсымыз. Қандай жаңалықтарың бар? Жаңалық болғанда алдыңғы эфирден кейін біз әйгерім нетті ғой енді. Туысқандары бәрі үйлеріне келіп, бақылдасып, жаңа алдыңғы эфирден кейін рұқсаттарын беріп, сондай жаңалықтарымыз бар негізі, жақсы жағынан.
жақсы жауапты. А, оны қазір енді онда жақсылап тұрып айтып беріңіздер, алдымен видеоларыңызды көріп алайық. Өте әдемі, өте әдемі. Ал жерде Бексұлтан айғайлап жатыр. Шіркеудің қасынан шықпапсыңдар ғой деп. Қашан мешіттің алдында некелерінді қиып жатқан видеоны көреміз, а? Бұйырса, бұйырса көреміз. Бұйырса. Ал енді жаңа жақсы жаңалық дедіңіздер. Жақсылап тұрып айтып. Өзі айтып кетсе. Иә, алдында эфир болды ғой. Мына жерде бір андай болып отырдым ғой мен бір андай бір не туда, не сюда адам сияқты болып қалдым да, барлығының көзіне де, көрермендерге де, барлық қатысушыларға да солай болып көрініп қалған болатынмын. Сөйтіп үйге барсам, как раз уже туыс туғандарым, Нарынқолдан атапам келген болатын, нағашы апам мен нағашы атам. Сол кісілер барлығы жиналып қалыпты, сосын маған айтып жатыр да, сенің эфиріңді көріп бір жылап алдым дейді да, апамның көзінен жас шығып кетіпті. Неге? Андай, тығырықтан, бір тығырыққа тіреліп қалған адам секілді көрініп қалдың дейді да. Сөйтіп, мен де айттым, я, мен бір, ана жерде бір, өзінің махаббатына сенімсіз, қолғанатқа сенімсіз, сондай бір өзімді өзім жек көріп кете жаздадым сол эфирдан кейін бір күйзеліске түстім десем де болады сәлпіл. Сәлпіл емес, жыладым бізді шыққанша. Мәссаған. Шыққан мен осы жерде жылады ғой маған. Барлығы айтады, не болды, не болды дейді, бәрі жақсы, бәрі жақсы деп отырмын. Сөйтіп үйге барып үлкендерімнің сол несін тыңдадым. Айтты, енді ата-анасы, егер де жігітті жақсы көріп тұрсаң, неге ата-анасымен таныспасқа деп айтты. Танысып көр, саған ұнап тұр ғой, таныс, біліс, бәрі жақсы болып жатса, ары қарай көре жатармыз. Сен де көре жатарсың деп сөйтті. Енді қолғанат маған жұп болуға ұсыныс жасады. Мен иә дедім. Может, енді үйленуге ұсыныс жасаса, мен иә деуге енді кім біледі? Жоқ ана. Я дейтін шығармын деп жатыр ғой. Жоқ ана жоқ енді. Айтпай бір деп па? Ағалар барып айтқан ғой, олар неғып жігіт тармас деп жүр ма деген сияқты қылып ойлаған ғой, енді сөзбен айта бермей, енді істеп көрмей ма деген сияқты. Енді алып келіп таныстыр деген сияқты солай айтып жатыр. Рұқсаттарын беріпті главное. Ол кісілер сен тоқтау қойып жүр деп ойлап жүрген ба сонда осы уақытта? Иә, мен артқа тартыңқырап кішкене нетіп жүр деп ойлап жүрмін. Иә, мен андай ше, отбасыма мен де бір айтуға негізі осы күнге дейін ұялған секілдімін ше. Себебі неге десеңіздер, мен бір тойға өзім асықтырып жатқандай болып көрініп қалған сияқты болғандай болды да. Бірақ енді жігіт тарапынан ұсыныс түсіп тұрса, мен оны жақсы көріп тұрсам, әрі қарай енді біліп тұрған шығарсыздар деп. Өткендегі бірден бір жаңағы себептердің бірі апам өмірден өтті деп жатқан едің ғой, соған байланысты не деп жатыр? Иә, осы қырқы, осы июньнің аяғы негізі. Айтты, если жақсы көріп тұрсаң деген секілді ше. Қырқында. Артқа тартпа, біз нормально көзқараспен қарап отырмыз деген секілді. Үлкен кісі кеткеннен кейін артынан той болу керек деген сөздер айтылған шығар, иә? Иә, енді қатты көңіліңді түсірме. Жігіт тарапынан енді нақты қадамдар болып жатса, енді неге артқа тартасың дегендер. Иә, қызық екен. Расымен де осы біздің бағдарламаның бірден бір плюсы осы ғой. Мысалға ел алдында болып жатпаса, онда қолғанаттың жағы әйгерім қарсы деп ойлайтын еді. Әйгерімнің жағы жігіт тараптан артқа тартыну болып жатыр деп ойлайтын еді. Ал енді барлығы ашық түрде жария болғаннан кейін екі тарапта барлығын түсініп бір мәмілеге келіп жатыр. Қандай керемет. Енді келесі қадамдар қашан болады екен, жарнамадан кейін білетін боламыз. Алыстамаңыздар.
Қолғанат пен Айгерім жақсы жаңалықтармен бөлісіп отыр. Айгерімнің үлкен апалары жігітті расымен де ұнатып тұрсаң, тойды кейін қалдыруға ешқандай себеп жоқ. Жаймен деп, қадамдарыңды баса беріңдер деп өздерінің ақылдарын айтыпты. Я, керемет. Қуаныштымыз біз ол жаңалықты естіп. Тағы қандай жаңалықтарың бар? Содан басқа. Жаңалықтар болғанда ендігі мәселе. Мен намек түсіндім ғой бәрін, оны жасамаймын деп тұрған жоқпын, жасаймын бұйырса. Енді ертең әр күні, а ертең ба? Я ертең қойдым, мен ата-анаммен таныстырайын деп жатырмын. Керемет. Қапшайға бар. Қандай керемет, осындай жақсы жаңалықтарды естіп, біз кәдімгідей қуанамыз. Не дейсің, Малика? Мен айтамын да, Коля. Қағармын деп айтайын, қалсын сәлем маған да. Коля. Араларында бірдеңе бар, значит. Не ғой? Сөзді бөлмейді. Малика, не болды құрсын? Қаһарман деп кәдімгі есім жоғалтып алдың ба? Жоқ, мыналарда ал қалап отыр, мына жақтан бәрі-бәрі. Қаһарман мен талабындағы жігіт емес. Айтайын дегенім, Коля жаңа айтып отыр. Қаһарманда несі бар, әп-әдемі жігіт? Талаптарыңа сай. Жоқ. Жарайды, жарайды. Қазір қаһарман жайлы емес қой. Иә, мына екі жас жайлы ғой. Не ғой? Айтып атыр ғой енді жаңа. Ертең ұсыныс жасаса, я деп айтам деп енді. Мынадан кейін ұсыныс жасамасаң, ұят болады енді, Коля. Ертең жасауың керек каким-то образом. Дайын қызды қалай сен жіберіп алмақшы, өзің артынан жүгірдің енді. Я деп айтпай жатыр, ата-анасы қарсы болып жатыр деп. Енді өзі я деймін, дайынмын деп тұрған кезде, ертерек сөз салып үйленуге, осы пятница сырға салып, сондай той жасап жүрсеңдер, вот күшті болатын еді осы. Дұрыс айта ма, Кенже? Ойланамын, мен ойланамын. Жоқ, енді Малика айтып отыр ғой. Осы пятница анау мынау деп, енді олай шіли үйтіп асықтырудың қажеті жоқ. Өйткені болмайды олай асықтыруға. Үйлену ол отбасылы болу, ол сендерге ойыншық емес, немесе туған күн жасау емес ол. Ол кәдімгідей үлкен бір өмірге қадам. Сондықтан кішкене бір ұзақ сөз демеймін, кішкене бір байыппен, кішкене ойланып, әлде де ақылдасып деген сияқты, солай асықпай жасаған дұрыс оны. Әбден ақылдасып алды ғой, бірақ мына екі тарапты әбден ақылдасқан сияқты. Жоқ, ақылдасып алғанда енді ата-анамызбен танысып алайық. Мен ертең бұйырса таныстырсам, мен барғым келіп жүр сосын танысуға. Бірақ шыдаймын. Кішкене ата-аналармен танысып, бір бірінің деген сияқты, кішкене жақындасып, содан кейін барып деген сияқты ғой. Жоқ, жалпы негізі өткенде өзің айттың, иә, дайынмын деген сияқты. Енді бүгін Айгерім тарапынан жаймен деп намек түсініп отырсың енді. Енді шынымен негізі дайынсың ба? Иә. Жалпы, просто бұл асықтыру емес енді, Кенже. Алдын ала просто сұрап отқанымыз ғой, осы айда той болса ол да жақсы ғой деген сияқты ғой негізі. Екеуін енді бір шынымен бір семья сияқтысыңдар да, сыртта да осы. Семья, иә. Отбасысыңдар, шынымен айтайыншы енді. Сол нәрсеге сен дайынсың ба? Ертең тағы да қыздың тарапынан осындай дүние болып жатыр да, сен тарапынан кішкене назат болып қалмай ма? Жоқ, жоқ. Мен алдыңғы эфирден кейін оны оға дейін бір нетпей жүрген ғой, өзімді бір нақты, бір серьезный бола алмай жүрмін да, и ответтерін уже неткеннен кейін барып уже бір өзіме деген нені сездім, анандай жауапкершілікті сезіне бастадым. Қандас, негізінде өзіміз осы, мен мысалға сөйлесем, одан кейін эфирден шыққаннан кейін өзіме жазылған пікірлерді саралаймын да, не жазылып жатыр, не ойлап жатыр мен жайлы деп. Сол секілді екеуіне қатысты да кішкене пікірлерді оқыған едім. Жалпы негізі Айгерім, сен өте ақылдығысың да, жігіттің ебін таба аласың, бірақ сен айсынаттарға қосылғалы бері айсынаттан жаңағы күйеуге шығуға асығуды үйленудің орнына жаңағы жігіттің екі аяғын бір етке тығуды үйреніп алған секілдісің деп ойлаймын. Сол себепті де осы уақытқа дейін созып жүрдің. И одан кейінгі сенің қадамың білмеймін қаншалықты тез болатынын, жай ғана біздің аузымызды жабу мақсатында өйтіп айтып отырған шығарсыңдар, кім біледі. Бірақ та дегенмен де өзің ойыңмен жүріп жаңағы төрттік болып бөлінбей Қазыбек. Қатысушылар байқаған болсаңыздар, Қазыбек, Айсенат жаңағы осы екі жұп бар, төртеуі бөлек қой, біздің қатысушылармен мүлдем араласпайды. И бір бірінің сөзін ғана жақтайды, ол қаншалық дұрыс деп ойлайсыңдар жалпы? Мен жауап бере салсаңшы, алдыңғы сөзіне жауап бере салсам бола ма? Алдында ол Асенатқа тағы еліктедім деп. Асенат ол кім? Мен еліктейтіндей. Иә? Мен кішкентай қыз емеспін, еліктейтіндей. Және де Асенат ол менің құрбым. Және де Асенатқа кездескелі бері де, кездескеннен кейін де ол менің өз ойым. Әркімнің өз ойы болады, және де өзінің діттеген мақсаты болады. Сол себепті Асенаттың жасы бір бөлек, менің жасым бір бөлек. Әркімнің өзінің, әркім өз ойымен жүреді. Мен ешкімнің ойымен ақылдаспаймын да, ол менің бір
қалайтын болды. Бір отбасым емес, отбасымның бір мүшесі емес, двойродной әпкем емес. Сол себепті мен о ақылдасам, ақыл сұрасам, сол әпкелерінен сұраймын, бірақ бұл жерде асанатты қатыстырудың еш қажеті жоқ. Иә, дұрыс айтасың, бірақ та дегенмен де адам деген ортасына байланысты өзгереді ғой. Мен саған өзімнің ойымды ғана емес, жалпы халықтың да айтып жатқан пікірі бойынша жеткізіп отырмын. Менің ғана ойым деп оны ойлаудың қажеті жоқ. Жоқ, менің ойымша бұнда асанаттың ешқандай қатысы жоқ, себебі қолғанат осында келген кезде бұл қыз дайын келді, иә. Міне келіндеріңіз деп таныстырды. Ол кезде сіз асанатты танымайсыз да. Осы кезде осы жерге қандай ниетпен келді, сол ниетпен сол жолда жүр деп ойлаймын. Ешкім келік деген іште Жо, мен мына жерде толықтай құндызды қолдап кеттім. Жо, тәтір-тәтір Шанғали, мен енді Айсынаттың аталғаннан кейін өзім... Айта салайын, Қазыбек, енді тыңдасаңшы. Қазыбек, сен микрофоның өшіп қалыпты қазір, Жанғалиді... Мына жерде шынынан да құндызды бір қолдап кеттім деп отыр. Мен де сырт жақтан байқап жүрмін да. Осы уақытқа дейін созылып кеткен нәрсе әйгерімнің тарапынан да созылып жатыр. Жұпқа сұн ұстасталғаны бер қанша уақыт өтіп кетті мысалға да, жігіт толықтай дайын бүгін болса, бүгін қызды алып кетуге дайын болып тұр менің ойымша. Бұл жерде енді өздеріңіз, әлемдеріңіз бөлек болып жүр ғой қазір. Асенат бар, Қазыбек бар, төртеуіңіз... Жоқ, мен. Төртеуіңіз бөлек әлем болып жүресіздер негізінде. Сол себептен ықпалы тиіп отқан сияқты. Асенат асықпа әлі. Ойлан, толған, көр деп жатқан сияқты менің ойымша. Жанғали, тұратыр, бұндай әңгіме, иә, дұрыс, былай сұрақ қойылу мүмкін, иә, асықпа дегенде. Бірақ біз енді солай төртеуміз жүргенімізбен, бір өзіміздің әлеміз емес, просто Асенат пен әйгерім жақсы араласады, сол үшін ғана. Екеуміз осы жердегі барлығымен мен жақсы араласам, Колямен де жақсы араласам. Сол себепті де Коля екеуміз бірге шығамыз, екі қызды да алып солай жүреміз да. Ол жерде бөліну мақсатында емес. Одан кейінгі құндыз, жаңа сен айтып отқаныңа вообще келіспей отырмын. Асықпауды, жігіт күйеуге тиюді асығуды үйренбей, екі аяқты бір етікке тығуды үйреніп алғаның Айсынаттан деген сияқты. Бұл жерде Айсынаттың өзі жоқ, я көзі жоқ, олай артынан әңгіме айтып, вообще керек емес дүние оқыңыз біріншіден. Ол маған бір түрлі болып отыр да, неяқта отырып, мен өз өзім түсіп қалғанымды көріп отырмын да. Әрине, бір түрлі сен енді сол етіктің ішінде қысылып тұрған шығарсың, сол сұпты бір түрлі болады сен үшін. Жоқ, сен құндыз, аузың бар екен деп, аузыңда айға қарай аша бермейсің. Аузың бар екен деп айтшатын, оны мен ғана айтқан жоқпын. Сендер өздерің осы ортада отырып, сол нәрсені үгіттеп, көрсетіп жатсыңдар. Мен при чем тут, мен неге сол нәрсені мен айтқаным үшін айыптымын? Жоқ, мені көрсетіп жатыр саған конкретно. Отырған кездегі сенің неге алдында ашуландың Айсынатқа онда? Неге ашуландым? Өйтіп екінші айтушы болмады, неге ашуландым? Қара, қай жерде қандай ситуация? Соған байланысты мен өзімнің сөзімді айтамын сол жерде. Сыртта болсын, іште болсын. Түсіндің ба? Одан кейінгі жәке саған айтып тұрмын, алдында қайырымдылық істегенде қасымызда жүрсің да. Жүрген кезде көріп жүрсің, әңгімелерін қарап жүрсің, екі қыздың. Просто нәжіреге келіп алып, басқаша әңгіме айтқандай болып көрініп отырсың да көзіме. Басқаша әңгіме емес бұл жерде. Типа, төртеуің бөлек жүресіңдер, типа, сен де үгіттеу мүмкін. Жоқ, наоборот, осы уақытқа дейін, Айсынат, сен екеу, Коля екеуінің арасында мұштыж болып жүрген кезде қандай поддержка берді саған, Айсынат? Наоборот, Коля сен шынымен жақсы көреді. Көңілің болатын болса, шынымен де тий. Осылай қабылда деген сияқты да? Мысалы, например, қанша жерде қателесіп жатырсыз? Мен толықтай 100% келісемін. Себебі мен анда-санда бір Коляға ренжіп қалған кездері бізді Асенат талай жағдайда татуластырған болатын. Ол үлкен сүннет бір жағынан, маған да бір жағынан сендерге де деп те айтқан болатын. Мысалы, екеуміз кішкене бірдеңе болмай қалсақ, сразу Асенат уайымдап, кәдімгідей екеумізге уайымдап кететін. Негізі үйленіп алсаң жақсы жігіт қой, қазірден бастап тіпті екеуің бірге шаңырақ көтересіңдер, екеуің бірге үйленесіңдер. Егер де мен сендей жасымда жақсы жігіт осында кездесіп тұратын болса, мен де үйленіп алушы едім деген ойларын өзінің айтатын. Ол ешқандай да Құндыз ханым, мысалы, сіз туралы Асенат өте қатты айтады. Мысалы айтады, эфирде Құндыз сондай зұлым, сондай бір кері пікірлер айтатын секілді болып көрінеді, бірақ өмірде ол сондай қарапайым, сондай сүйкімді, сондай қалайтсам болып, сондай ақкөңіл қыз деп айтады. Сізді солай мақтаған болатын. Сіздің сондай мақтағаныңыздан кейін менің сізге деген ойым өзгерген болатын. Негізінде дұрыс қой, қыздар осылай ол керек қой, жігіттің көңілін жаңағы баурап алу үшін. Я түсініп тұрмын сені, бұл сөздің барлығын мен күндесіп жүрмін. Және де Қазбек екеуің қазір былай айтып жатсыңдар да, как будто мен Айсынатты араларыңа түсуші қылып қойып жатсыңдар. Мен ондай маған айтып жатқан жоқпын. Мен саған айтып жатырмын, халық не деп жатыр дедім. Сен қазір халыққа жауабыңды айттың, ол кісілерді түсінді деп ойлаймын. Қазбек, неге маған атыласыңдар сендер бірден? Кеше мен Құндызбен кенже бір болыпты, анау мынау деп отырмын, бүгін Жанғали қосылыпты. Сен жалпы Құндыз кішкене тиісетін кезде нормально бір асықпа емес, екеуінің ата анасы келісіп тұр.
келісіп тұр, үйленіңдер, тезетіндер деп. Бұл жерде бірчем тұт алып, бұрынғы тақырыпты алып, екі аяқ бір етікке тықтың деп. Мен саған айтып тұрмын, осы уақытқа дейін неге ойланып жүрді, мүмкін сол себеп болған шығар дедім Нұрлан. Қара, қырқы енді өтеді, осы айдың аяғында. Өз айтты, аузынан шықты. Содан кейін барып, той жағын ұйымдастырамыз деді. Сен бұл жерде неғып енді тұрып, тойға жақындап жатқан кезде анау мынау деп басқа әңгіме қылып жатсың. Еле, сен тиіске тиіскің келіп жүрмей. Сен кеше қаһарманға тиістің, бүгін Асинатқа тиісіп жатсың, Айгерімге тиісіп жатсың. Нең бар сен оларда? Мен былай ғой, тиісетін кезде мен адам таңдамайды екен де, ал қорғайтын кезде сен адам таңдайды екенсің. Сен андай екен, еше Мұса дейді, Сафин дейді, осын таңдап жатқансың тиісетін адамдарыңды. Жоқ, неге құндызды кінәлігін шығарып жатсың? Нұрлан, түсінбедің, отырып алып атылып жатсыңдар барлығың. Құндыз өзінің ойын емес, халықтың ойын айтып отыр мына жерде. Өзінің ойы жоқ болып тұр ғой. Өзінің ойы бар, ішке өзінің ойын қосып айтып отыр ғой. Сендер неғып оған бәрін жабылып отырсыңдар? Дұрыс, мына жерге шығып отырып, халықтың сын пікірін айтып жатқан сөзін бәрін талқылау үшін ортаға шығады. Соны әкеліп ортаға талқылап салып отыр. Оны бұлар құндыз айтпаса да, олар өздері сыртта істеп жүр, комментарийдің астына жазылып жатыр бұлардың да итакты. Соны құндыз эфирға шығарып айтып жатыр. Ол отырған ештеңе жоқ, үйтіп оны айқалап жабылу керек емес. Күшті екен де, мен ашып пікір айтам, маған халық қарғайды, маған жазады дейді де, сосын жылап-жылап алып, енді керісінше халықтың пікірін оқып, бүйтіп комментарийден соны мына жаққа айтып жатыр. Сен сол секірмей өзің ойыңда қалсайшы до конца. Бастадың ба, солай до конца бол. Жоқ, мен мына жақта түсінбеймін де, Малика біз көтере алмаймыз деп тұрған жоқпыз. Сынды бір пікірлеріңді, сендер айтқандарыңды біз өзімізге керегін аламыз, керек емесін жаңағы мимо өткізіп жібереміз. Вот. Ендігі мәселе, Құндыз, сен ана жаңағы Асинат, жаңағы Қазбек деп жатсың, бір біздің жақсы араласып, бір жаңағы уже как семья сияқты уже араласып жатқанымызды көре алмайсыңдар ма? Или сендер өздеріңде сондай бір қадамдар болмағаннан кейін, бір жақсы-жақсы бір нәтиже көрсете алмаған, сонда айтасыңдар, қатты кіресіңдер, может содан кейін шығар сендер. Иә, дұрыс айтасың, жақсы нәрселерді көре алмаймын мен. Иә, жаман нәрселерді ғана көріп қаламын. Иә, дұрыс айтасың. Иә. Жоқ, осы қыздар емес, жігіттерден көре алмайсыңдар деген әңгімен есті өте бір төмен екен же, қазір сенің айтып отырғаныңа таңғалып отырмын. Жалпы сонда мына жерде отырғандар өз пікірін білдіре алмай ма, не көтере алмасаңыз осы жерге шықпаңыздар. Білдіріңдер, өз пікірін білдіру керек та. Біз вообще көріп жатқан, көзімізден көрген іс әрекеттерді теріптен жинап барып айтып жатырмыз. Сізге барлығын аттракция етіп жатсыз да, көтере алмай жатсыз. Содан кейін қыздың жан жеріне көре алмайсыңдар сендер деп тиісесіздер. Не деді ол? Өзің айтып отырсың, әркім өз ойын айтады деп. Оны сен бастаған Құндызға айт, өз ойынды айтшы, неге сен өз ойынды айтпайсың деп. Сен тыңдап отырсаң, жақсылап, Құндыз былай бастады. Мен комментарийді оқыдым деді. Сен тыңдасай да қанса, мен өзімнің пікіріммен қоса халықтың да комментарийін оқып, ұштастырып айтып жатырмын деді. Қайғылықтармен тыңдайсыңдар өзі? Өйтіп айтқан жоқ қой. Жоқ, арайлым, бізде бар ғой, бір мынандай бір жаман болып жатқан жоқпыз ғой мына жақта. Қазір болды, бүгіннен айырылсамыз ешкім біреу артқа тартып, біреу алдыға тартып жатқан жоқ. Бәрі жақсы деп айтып жатырмыз. Сіздерге ешкім жамандықты тілеп жатқан жоқ. Сіздерге бақыт тілеп жатырмыз. Бірақ енді арасында болады ғой минустары. Сол тараптан айтып жатсақ, сіздер көтере алмай осы провокацияға беріліп тыңдап кетесіздер. Жалпы, иә, сіздер тыңдап отырсыңдар, иә? Қазір Құндыздың айтқан мнениесіне сіз қарсы болып отырсыз. Жоқ, мнениесінде қандай минус бар? Жоқ, өз ойын пікір айтса неге көре алмайсыңдар деп айтасың? Қай жер, Қазбек, қай жерде көре алмайсың деді? Досың айтады, бізді көре алмайсыңдар, біз отбасы болып, әдемі болып жүрген көре алмайсыңдар. Сол көзқараспен бөлісесің бе сендер? Ішінде деген әңгіме болмайды деген бе? Мен келіп тұр. Жоқ, көре алмайды деп айтпаймын да. Просто мына жерде қалай дейін, жұп болып шыққан адамдарды жалпы бір ішінен бір минус тауып алып, сол арқылы тиісуді, тиісіп ілгіздеу, оны көре алмауға жатқызбаймын мен көлі. Оны наоборот, осы жерде қандай нәрсе болса да талқыланған нәрсе дұрыс қой. Просто мен мына жерде қатты жанып отқаным, өзі жоқтың көзі жоқ деп Айсынатты да тықылап отқан. Ертең Айсынат екеуміз ортаға шыққанда айтсаң болар еді. Алдында сен Айгерім келген кезде, Айгеріммен құр болып жүрген кезде, Айгерімнің ойын өзгертіп жүрген жоқсың ба? Сен ол кезде бірақ Айгерім болмайды ғой ортада. Жоқ, Айгерім болмаған дұрыс қой енді. Онда Айгерімнің атынан сөйлеу болады. Жоқ, Айгерімге емес, Айсынатқа тікелей сұрақ қойылып тұр ғой. Бұл жерде Айсынаттың аты аталып тұр да, сол өзінен сұраған дұрыс еді. Бірақ енді ол жерде де Айгерімнің аты аталады, бірақ Айгерім студияда болмайды ғой. Иә, бұл жердегі бірақ пікір Айсынатқа қатысты ғой. Айсынат сенің ойыңды өзгертіп жүрген жоқ па? Айсынаттың жоқ, олай айтқан жоқ. Сен Айсынатқа жалпы еліктеп жүрген жоқсың ба деді. Айсынатты бір жаман сөз айтты, айтты, солай айтты. Еліктеп үйреніп жүрген жоқсың ба? Содан жаңа қылықтарды деген сияқты. Өзгертіп жүрген сияқты деген сияқты айтты ғой. Олай емес дедіңіздер бастысы. Олай емес. Олай емес. Жоқ, не де болса қалай айтса да енді солай айтты екен, Құндыз солай көріп тұр екен, енді оған не дей аласыңдар? Құндыз солай көреді, значит. Бір емес, екі емес, жаңа Асинат деп шырпырып отырсың ғой. Мен сенде тұратын ешқашан сөйлемегенмін, бірақ жұрт көргенін айтады. Көргенін айтты деп жұрттың көзін ойып ала алмайсың. Құндыз, значит, солай көреді.
сен қалай көресің? Мысалы, сен қалай көресің? Сен ойыңды көрейін. Басқа адамдар да бар солай көреді. Мысалы, сен ойыңды көресің, сен қалай көресің? Өзімді араластырмай, мен нейтрально саған айтып отырмын. Просто сені жаңа агрессияңа... Араласпаш, кенже, пожалуйста. Араласпаш онда. Өкінішке орай сенің мына өтінішіңді орындай алмаймын. Өткен мына жерде отырған соң араласамыз, Қазыбек. Онда мен сені сұрақ қойып тұрмын да, сенің көзіңе қалай көрінеміз? Иә, құндыстығын қабылдап тұрмын, солай көреді екенбіз. Ал сенің көзқарасың бойынша қалай көресің деп сенен сұрақ қойып. Менің көзқарасымның мына жерде түк қатысы жоқ сияқты негізі. Мен көзқарасым өзімде қала берсін. Өзі бастап, өзі қашып отыр ғой. Не үшін бастайды, не үшін қасады? Демек, кенжелі дәл сол құндыз сияқты ойлайтын болар мүмкін. Мен құндыздың тарапын кішкене түсіндіріп кеттім. Ол солай көрсе, оның солай көргені үшін жазғыра алмайсыңдар ғой деген сияқты. Ей, комментарийді оқып тұр, комментарийді жазылған затты айтып тұр. Тағы да арай айтқандай, тағы да қайталайым, Нұрлан. Жұлма, қасы құсамын. Мен комментарияны оқимын деді, содан соң мен халықтың да пікірін саралап өтем деді. Комментарий бұл арқылы пікірімізді қалыптастырып ортаға шығаратын болсақ, комментарийде не келсе сол жазылып тұр, соның барлығын ортаға шығарайық онда. Қазыбек, сен емес пе сол комментарийлерді оқып, біздің пікірімізді оқып, осы жерде таныстығын тоқтата жазған, сен емес пе не? Маған әсер етіп жатыр осы сөздің барлығы деп айтқан, сен емес пе не? Маған айтып отырсың ба? Иә, енді кімге айтып отырмын, саған емес екен деп. Комментарий арқылы мен ауызымнан сөз шықты ма? Таныстық ешқашан комментарий үшін тоқтамай. Жоқ, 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 сен олай сөзді бұрмалама. Эфирді қайтадан қосып қара, мында отырған кезде айттым, маған сырттың сөздері әсер етіп жатыр. Арамызға сол нәрсе түсіп жатыр деп айттың ба? Жоқ, жоқ, олай айтылған жоқ. Шақ мырзаның тарапынан мынандай әңгіме, мынандай сұрақ қойылды. Саған сыртқы пікір әсер ете ме? Иә, әсер етеді, 30% әсер етеді деді. 70% әсер етпейді, 30%. Не, әсер етпесің саған ол дүние? Әсер етпесің, әсер етпесің емес. Мен комментарий туралы вообще әңгіме айтқан жоқпын ол жерде, түсініп тұрсың ба? Дайректке жазылған SMS-тер туралы ол жер әңгіменің бәрі. Нұрлан, сен не көпіріп отырсың, сен емес пе жерде отырып? Маған бірдеңе айтыңдаршы, маған бірдеңе айтыңдаршы, маған тисіңдерші деп айтамын, сен емес пе не? Құма бүгін саған деп отырған. Солай екен, короче, қара қазір мындай мынандай екен. Ортаға біреу шығады деген біліп алды. Так, не қалай тиіссем болады деді да, сол комментарийлер бар, сол комментарийлерді заттар оқып дайындалып келеді. Жоқ, сенің асинатың емес па, мамасының баласы деп жазғанға соны тыңдап, естіп пікірін алып, видео түсірген, контент түсірген, не халықтың сөзі емес па не? Бердім оған, бір жерін кейіп пісіп бара тұрмын. Ал жоқ, халықтың сөзі емес па не ол? Халықтың сөзі. Онда не халықпен пікір таласып отырсың? Халықтың сөзі емес, ол жерде дайректке келген халықтың ойы. Керек емес, халықты ешкім қылмаңдар. Сен тақырыптан секіріп кете берме, тақырыптан әр жақтан секіріп кете берме. Өзің ойыңды неге айтпайсың деп керек емес етіп айтудың. Міне, дәл қазіргі уақытта сен комментарий арқылы өзіңнің ойыңды, пікіріңді білдіріп отырсың ғой. Мен бірден айттым. Сол сияқты міне, екі жаққа білдіріп отырсың. Мен айттым. Ол жердегі әңгіме комментарий арқылы емес, бізге жазылған пікір туралы. Қазыбек, тыңда. Мен бүйтіп айттым. Мен өзім солай ойлаймын және де комментарийлерді саралап келе, ол кісілер де солай ойлайды екен деп сұрақты қойып отырмын. Мен біреудің сөзін жеткізіп отқан жоқпын мына жаққа, Нұрлан. Сен сөйтіп айттың ба не бастаған кезде? Сөйтіп айттым. Қош, оказывается, осы күнге құндыз есіп, әркімнің комментарийін оқып, естіп сөйлеп жүр екен. Өзінің ойы жоқ адам екенсің. Нұрлан, біріншіден әркімнің комментарийі емес, ол кәдімгі біздің бағдарламаның көрермендерінің жазған ой пікірлері. Және ол бізге мүлдем әсер етпейді деген ол өтірік әңгіме. Барлығымызға, тіпті біз жүргізушілердің өзіне ол комментарийлер әсер етеді. Және сіздер ол комментариймен санасу керексіздер жалпы. Өйткені ол сіздердің көрермендеріңіз, ол кісілер болмаса, сіздердің бұл жерде отыратын ешқандай бір маңыздарыңыз жоқ жалпы. Білмеймін, мен жеке басым өзім оқып не алмайды екен мен. Жазады, тұрады, ондай қарап оқу, ондай жоқ. Мен мақсатым осы жер үміт көріп күтіп, үйленіп кету болды. Ол да дұрыс бір жағынан, бірақ құндыз енді өзімнің ойым да сондай екен, комментарийлер, яғни жұрттың да ойы сондай екен деп өзінің сұрағын қойып отыр. Жалпы қатты ашуландың қажеті жоқ сияқты. Ортаға көшейікші, иә? Көңілдерің түсіп қалған жоқ қой енді? Жоқ, күшті. Бізге вообще ештеңе әсер етпейді. Әйгерім өзі айтты, иә, мен асинатқа еліктеп жүрген жоқпын. Тек қана ақылын сұраймын, керек кезде аламын, керек емесін ысырып тастаймын деген сияқты. Ешкім ешкімге еліктемейді, ол қалай бар мен солай жақсы көремін, өзім білемін ғой мінезін. Таныс қалып бері осындай ғой, байқамаймын еліктеп жатқанын, өзгеріп жатқанын. Өзгеріп жатса айтамын ғой. Енді оны білсең тек қана сен білесің. Өйткені әйгерім басында келген кезде енді ұяң болып, ұялып, кәдімгідей артық сөз сөйлемей отырды. Бірақ оның өмірде сондай қалжың бас екені, ондай контентінің болғанын біз білген жоқпыз ғой. Біз мысалға көрген кезде расымен де асинатпен араласып кеткеннен кейін соның контентінің бір бөлігін өзіне алып жатыр ма деген ой кетеді жалпы бізде де, халықта да. Бірақ әйгерім өзі сондай бағдарламаға келмей тұрып те ондай видеолар түсірген деп өткенде айтып жатсыздар. Тағы да
не жаңалық айтамыз. Енді мына жерде кішкене бір ыңғайсыз әңгіме болып кетті, бірақ енді соны қайтадан әдемі махаббат әңгімесіне бұру өздерінің қолында. Жоқ, сол жаңалық болғанда басында енді қорықтық қой, жаңағыдай Айко шынымен де қарсы болып жатыр ма деп. Сонымен бұл оказывается ешкімге айтпа, ағаларынан қорыққан, енді любой қарындас болғаннан кейін ыңғайсызданады, жаңағы ағаларын айтуға, үйлеріне баруға айтуға ыңғайсызданады. Сонымен ағалар эфирді көріп қалып, жаңағы келген Алматы осындай енді рұқсатымызды бердік. Жігіт не ақ тармас деп жүр онда. Бәрін менен көріп жатады ағалар деген. Алып кепті, өз келмей ма деп. Мен барғым келген. Жақсы болды, алдыңғы бағдарламада кәдімгі. Барлық ниетімді ашық айтқаның. Иә, плюс болды бізге. Енді ағалар келмей ма енді деп жатыр да маған. Мен келмей тұрып, онда бірінші мен өзім жақ таныстырып алайын деп ойлап отырмын. Ертең бұйырса, өзім жақ таныстырып алсам, одан бір-екі күннен асықпай сразу барам. Үйдегілер енді оның алдында дайындады ғой кәдімгідей, еттерін асып, үстелдерін жайып, әйгерім келеді ау деп, бірақ әйгерім келмей қойды ол күн өкінішке орай. Енді ренжіп қалған жоқ па? Қайта-қайта күте береміз ба қызды деген сияқты? Жоқ, ондай ренжитін не емес. Мамам бәрін түсініп, папам да өзі жастар ғой. Іштен етпейді, жарайды, енді бақытты болсаңдар болды. Қайтадан келіңдер, қайта неге демалыс орнына шақырып жатыр. Мамам сол жақта лучше суға түсіңдер, достарыңмен келіңдер деген сияқты. Қандай керемет. Сөйтіп шақырып жатыр. Нормально бәрі. Достарыңды алып барасыңдар. Қазбек пен Асинатты барамыз. Иә, бұйырса Қазбек пен Асинат, тағы да бір пара достарым бар, солар бар. Мен бірінші рет естіп. Қалғандары ше, біз ше деп жатыр қатысушылар. Жүріңдер, бәріміз іске. Достарым мен деп айтыпты ғой ата. Бәрін алып барамын, бәрін. Бәрін алып барамын. Жетеді ғой, бәрін. Кім барғысы келеді? Барыңыздар. Иә, ал ба. Қашан? Ертең дейді. Иә. Ең бастысы енді барғысы келетіндер бара береміз ғой. Жоспар, нақты жоспар бар дейсің ғой. Алла бұйырса енді әйгерім атанаңмен танысады. Жақсы таныстық болсын әйгерім. Өзіңді жақсы қырыңнан көрсет. Жаңағыдай ұяң болайын, ұялып отырайын демек, қалай барсын солай көрсет. Өйткені сені теледидардан көріп жүр. Жалпы шет жағасын біледі қандай қыз екеніңді. Демек қазір келсін танысайық десе ұнап жүрсің деген сөз. Енді қалай барсын солай өзіңді ұстап, енді жақсы таныстық болады деп сенемін. Иә, сол бұйырса біздікі өтіп кетсе осы мен жақтан таныстық. Өзім асығып жүрмін негізі Айко жаққа барғанға. Қызық қой, қалай болады екен. Әрине, ең қызық сәттер осы ғой. Сәттілік тілейміз ендеше өздеріңе. Жақсы таныстық болсын, шығарып салайық.